Қарт Каспийдің жағалауы үш күн бойы музыка мен спорт мерекесінің орталығына айналды. Ақтауда жастарға арналған Ақтау Open Fest халықаралық фестивалі өтті. Ата заңымыздың 20 жылдығына арналған шараны үш күнде 60 мыңдай адам тамашалады. Фестивальға еліміздің өнерлі жастарымен қатар Франция, Корея, Тәжікстан, Ресей мен Түркменстаннан қонақтар келіп керемет шоу көрсетті. Олар брейк-данс, паркур, стритбол және баскетбол сияқты көше билері мен спорттың 7 түрі бойынша өзара мықтыны анықтады. Сондай-ақ жағалауда Орталық Азия спортшылары арасында брейк-данстан әлем чемпионатының іріктеу кезеңі өтті. Жүзден жүйрік шыққандар Оңтүстік Кореяда өтетін әлем біріншілігіне қатыспақ. Фестиваль аясында дүние жүзінің әйгілі көше биінің мықтылары жастарға шеберлік сабақтарын өткізді. Ақтау Open Fest мерекесі осымен үшінші жыл қатарынан ұйымдастырылып отыр. Қазақстанның жастарын деңгейін жоғары көтеруге бұл деген өте пайдалы. Себебі қазіргі президентіміз айтқандай жастарды көтеру керек. Және осы ішімдікке, нашақорлыққа қарсы осындай би өнерімен мысалы және де баскетбол өтіп жатыр. Жан жақта паркур дейді. Осындай жақсы өнер түрлері болса алдағы уақытта жақсы болады.